Жылыту маусымына бір айдан аса уақыт қалды. Осыған байланысты облыста жылыту қазандықтары тиісті жөндеуден өтіп, өңірімізге қажетті отын жеткізіліп жатыр. Десекте тұрғындардың көмірмен қамтамасыз етілуі әзірге 42% болып тұр. Бұл туралы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы мәлімдеді. Бағлан Таникеновтың ақпарынша ең төменгі көрсеткіш Талғар, Қапшағай, Кеген, Іле, Сарқан, Қаратал ауданы мен Талдықорғанда байқалады. Мұны облыс әкімінің орынбасары Бағдат Манзоров сынға алды. Ол өңірдегі жылыту маусымына дайындықты пысықтап, әлі де атқарылмай жатқан жұмыстарға қатысты басқарма басшылары мен аудан әкімдеріне ескерту жасады. Халықпен түсіндіру жұмысын жүргізуді тапсырды. Мұнан бөлек жауаптыларға қатты және сұйық отындардың уақытылы тасымалдануы мен бағасының тұрақты болуын қатаң бақылауда ұстауды міндеттеді. Халыққа көмірмен қамтамасыз етуді күнделікті бақылауға алып, сапалы және тұрақты бағаны ұстауды тапсырамын. Жауапкершілікпен қараңыздар, уақытымен ертең бір жерде авария, стырып, ертерек жасайтын шаруаларды ертерек көтеріп жасауымыз керек.